Сәлем, группа! Бүгін бір эксперимент өткізейін жатырмыз. Міне, мындай индикатор сатып алдым, жұмыстан алғызып. Міне, мындай. Бұл статический напряжение тексереді, адам денесіндегі тоқты тексереді, штукатурканың астында тоқты тексеріп, бәрін түгел көрсетіп береді. Сондай умный индикатор. Енді қараңыздар, мына телефон деген зарядкаға қойып қойып пайдалануға болмайды, өйткені телефонда, зарядка тұрған телефон, ол 10 есе көбейеді статический напряжение, адамның бойына ток кетеді. Оны қазір көресіздер. Міне, міне, мысалы, қазір зарядка тығылып тұр. Енді қараңыз, міне, адам ол зарядкамен пайдаланып отырғанда көрсеңіз, міне, міне, адам, көрдіңіз ба, тигізіп жанынан, міне, түгел басын, миын қараңыз, міне, қалай көрсетті, міне, ток. Енді зарядканы суырып тастаса, суырып тастадым, міне. Енді қараңыз, міне, қойды. Енді уже ток кетті. Енді көзінше зарядка тық, мен ұстап тұрған четко индикаторды. Міне, зарядканы қалай тықты, міне, көрдіңіздер, мына адам басында қанша ток болатынын. Енді көзінше алып суырып тастасын, міне, қойды. Көрдіңіздер қалай? Так что заряд телефонды зарядкаға қойып, қасына тақалуға болмайды. Зарядка алып болғаннан кейін сосын алып пайдалану керек. А енді шнур тығып қойып, біз телефон сөйлесеміз, 5 сағат видео көреміз, неше кино көреміз жатып алып, ол адам денесінің бәрі түгел облучение болады, электрический облучение беріп тұрады. Содан адам деп күнімен басы бүйтіп түсіп, шаршап, өліп, ұйқым қанбады, түсте ана жерім ауырып жүр, мына жерім ауырып жүр деген бәрі осының себебі. Пока.